тату тәтті жылы көңі байқамайсың сенін көтіп жүр йкм құрметті менің инстаграм және ютуб көрермендерім тыңдармандарым жанкүйерлерім қалайсыздар қайырлы кеш аман есен қасиетті рамазан айын шығарып салдыңыздар ма міне бүгін отызыншы күн отызыншы өмір заңдылығы сондай бір керемет рахат сезімде отырмын бір жағынан қоштасын келмейді бірақ құдай қаласа келесі жылдың рамазан айына дейін төрт көзіміз түгел төрт құбыламыз тең болып қарсалай құдай қаласа иә бүгін осы 30 отызыншы күнге арналған нөмір отызыншы өмір заңдылығы қасиетті рамазан айы бойы біз осы өмір заңдылықтарын атап өттік тыңдап өттік және үйреніп өттік қайсыңызға менің ойымша көкірек көзіңізді ашуға ықпал жасады деп ойлаймын және өміріңізде 30 күннің ішінде кішкене болса да оң жаққа өзгеріс енгізді деп ойлаймын сіздермен алмас ақын оратор мотиватор психолог қаржыгер экономист рухани жаңару орталығының президенті сонымен қарсы алыңыздар бүгінгі нөмір ші өмір заңы бұл жақсы жақсы сөйлесең жылан інінен үнін... шығады демекші мейірімділік жайлы иә дәл қазіргі біздің қоғамда тіпті бүкіл әлемде осы нәрсе жетіспейді жақсы сөз жылы сөз мейірімділік жетіспейді дефицит кәдімгідей дефицит менің байқауымша соның әсерінен соның ықпалынан өте көптеген отбасылар қирауда өкінішке орай өте көптеген адамдар депрессияға кіруде өте көптеген адамдар тіпті суицидке баруда жай ғана мейірімнің жетіспеушілігі сондықтан қарапайым заңдылық мейірім көрсетпеген мейірімге зар болып өтеді түсіндіре алдым ба мейірімділік танытпаған адам мейірімге зар болып өтеді немесе мейірімділік көрсетпеген адам мейірімділікке ие болмайды бұл өмірдің отызыншы заңдылығы әрдайым менің ұстазым айтушы еді сендер жылы сөз айтуға қызғанасыңдар деп сендер жылы сөзге сараңсыңдар деп соның кесірінен соның әсерінен араларында даулар жанжал ұрыс керіс өте көп болады дейді ал егер кішкене бір мейірім көрсетсеңдер дейді онда ана адам сізге ашылады дейді менің әкем айтады айналайын деген сөзді жиі айтыңдар айналайын келініңізге айналайын ұлыңызға айналайын қызыңызға айналайын жұбайыңызға айналайын күйеуіңізге айналайын көршіңізге айналайын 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 осы айналайын деген сөзді қосып айтсаңыз дейді адам сізге ағынан жарылады екен ағынан жарылады сізді тады да қонаққа шақырады сізді алақанға салып жүреді сондықтан құрметті менің Жан көлдерін тыңдармандарым айналайын деп көбірек айтайық сөйтіп ә, жан жағымызға қоршаған әлемге мейірімділік көрсетейік сонда біз құдай қаласа алланың мейіріміне жолғамыз. алланың шексіз мейірім махаббатына жолғамыз. солай емес пе сондықтан міндетті түрде лайк басыңыз астына жақсы комментарий қалдырыңыз достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар мейірім жетпей жүрген махаббат жетпей жүрген достарыңызға бөлісіп ә, осы өзінің ішкі жан дүниесіндегі мейірімін берсін егер сізге мейірім жетпей жатыр ма онда мейірім беріңіз бұл қарапайым заңдылық сізге мейірімділік жетпей жатса қасыңызда кім бар ит бар ма итке итке айтыңыз мейірім мейірім көрсетіңіз итіңізге ә, немесе құстар жүр ма құстарға бір жем шашыңыз мейірім көрсетіп сонда сіз сыртқы әлемнен мейірімділікті сезіне бастайсыз бұл өмірдің заңдылығы түсіндіріп алдым супер сіздердің болған алмасы аққан, 30 күн бойы 30 өмірдің заңдылығын түсіндіруге тырысып баққан оратор мотиватор психолог рухани жаңар орталығының президенті келесі кездескенше келесі тікелей эфирлерде ә, күн жақсы болсын түніміз тыныш болсын жүздеріңіз нұрлы болсын құдай қаласа міндетті түрде лайк басып бөлісіп қойыңыздар іске сәт тоқтат адалдыққа бағыт бол